Бір ғасырлық білезіктің бүгінгі иесі Айгүл Жұмабекова, оған осы мұраны 90 жасқа келген қартанасы Дәметкен Әутәліп қызы аманаттап кеткен. Анасына оның шешесі Мәнжан апай табыстаса, ол кісіге Сақыпжамал есімді анасы қалдырған. Оның да өзіндік сыры бар. Айгүл Зекен қызы отбасында 7 баланың ішінде жалғыз қыз болғасын, оны жастайынан күміспен күптеп өсіреді. Десе де көп күмістің ішінен кейіпкеріміздің жанына жақыны осы білезік, себебі ол әжемнен қалған жалғыз мұра дейді. Бұл білезікке 150 жыл, бір ғасырдан асқан уақыт бойы келе жатқан білезік. Бұл білезікті енді менің анам тақса, анам енді 90-ға келіп қайтыс болды. Оның шешесі, әжеміз, Мәнжан деген кісі. Сол кісі таққан, сосын барып оның шешесі таққан кісі. Негізі біздің ата әжелеріміз өте ауқатты, бай тұрған кісілер болған ғой, баяғыда сондықтан күміс алтындар өте көп болған. Ерекшелігі бар бұл білезіктің, біз ойлайтынбыз бұл жай бір өрнек шығар деп, бірақ олай емес екен. Мына жерде дұға жазылғандығы бар екен, арабтың әріптері бар, бүйтіп анықтап қарасаң. Күміс қазақ ұғымында тек сәндік әшекей ғана емес, оның қорғану, еңдік қасиеттері зор болған. Сондықтан ертеде қазақтар әйелдің қолында не жүзігі, не сақинасы болу керек деп есептеген. Ал әшекей болмаған жағдайда дайындаған тағамын арам деп білген. Күмістен сақина, білезік таққан әйелдің қолынан ішкен сусынды қонақ адал деп сүйсініп ішкен деседі. Ал ауқатты отбасында тәрбиеленген Айгүл Жұмабекова бала күнінде тек қолында ғана емес, барлық киімдері күміспен қапталған. Бала кезінен бастап күмісті өте көп тақтым. Өйткені анам 4 жасынан, 1-3 жасынан шығар енді. Тайтай басып жүрген деп те айтып болады. Мынау қазы киіп отқан жилетке сияқты болады ғой енді. Соның бүкіл өңір не болсын, мысалы арт жағының болсын бүкіл не, жаңағындай Николаевский дейді ғой күмісті, баяғы сөйтіп айтты ғой аталарым, ой әжелеріміз. Сондай күмісті жаңағы қадап қойған ғой, көп қып. Жаңа жүгіргенде сылдырлап сондай дыбысын естіп отырады екен. Өйткені мен ойнап кетемін ғой кішкентай кезімде. Жақын жерде жүрме, алыс жерде жүрме деп сөйтіп анам солай жаңағындай шаруасын істеп жүріп, бірақ қайда жүргенімді сөйтіп біледі екен. Күміс алтыннан да бағалы бұйым. Кейіпкеріміз өзінің сырсандығындағы әрбір әшекейді осылай бағалайды. Сондай ақ ол үшін арнайы соғылған күміс жүзік, қаптырма, шолпылардың да орны бөлек. Ал ұлы әжелерінің көзіндей болған бір ғасырлық білезікті ол өзінің қызына беруді көздейді. Осылайша ұрпақтар сабақтастығы, ата дәстүр жалғаса бермек. Абзал Азаматұлы, Азамат Бекмағанбетов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.